Бәріңе сәлем. Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы жаңа технологиялар әлеміне тереңірек үңілуге мүмкіндік береді. Алдағы 5 минутта қозғалатын негізгі тақырыптар. Кітап шындықты жайып салды. Стив Джобстың қарсыластары және арадағы қарым-қатынас туралы. Енді көзілдірікті тыңдаймыз. Google Glass жаңа мүмкіндікпен толықты. Планшетті жерге құлату. iPad Air-ға жасалған сынақ немен аяқталды? Дүкен сөрелерінде осы күнге дейін белгісіз болып келген, атап айтсақ, Apple компаниясының негізін қалаушы мен Android операциялық жүйесі арасында болған оқиғадан сыр шертетін басылым пайда болды. Кітапта келтірілген мәліметке сенетін болсақ, Стив Джобс Энди Рубинді жақтырмаған. Екеуі аяғасты кездесіп қалғанда, Apple басшысы қарсыласын тіпті тәкаппар ақымақ деп атаған. Apple мен Google бастаған соғыс революциямен аяқталды деп аталатын кітапта көрсетілгендей, Android командасы iPhone-ның бірінші буынына қызығушылық танытып, оның көшірмесін жасау туралы шешім қабылдайды. Нәтижесінде Энди Рубин Apple-дың iOS-ына ұқсайтын жаңа операциялық жүйе жасап шығаруға бар күш жігерін жұмсайды. Осы жағдайдан кейін Стив Джобс жоғарыда атап өткен іс-әрекетке барады. Бастапқыда ол құрастырушылардың бәрі Apple-дың көшірмесін жасайтынын айтып, кейін Рубин туралы не ойлайтынын қарсыласының бетіне тура айтқан болатын. Болашақта көзілдірікті тыңдайтын жағдайға жетеміз. Мүмкін аталған ой адам сенгісіз. Естеріңізде болса, тышқанды пайдалану арқылы терезелерді ашуға болады дегенді естігенде төбе шашымыз тік тұрған еді. Енді Google ойындағысын жүзеге асырмақша, компаниядағылар көзілдіріктің жаңа мүмкіндігімен бөлісті. Енді құрылғыны музыкалық плеер ретінде қолдануға болады. Арнайы стерео құлаққа қараша айының соңында дүкен сөрелерінде пайда болады. Оны USB портқа қосу арқылы іске қосасыз. Жақында жаңа бағдарламалы қамту шығарылды. Жаңартылған қосымша Google Glass-қа әуенді басқарудың түрлі әдістерін ұсынады. Осыған дейін көзілдіріктен қандай әуен ойнап тұрғаны туралы сұрап білетін едік. Енді әуенге тапсырыс беруге болатыны туралы белгілі болды. Ол үшін OK Glass Listen To, яғни жақсы көзілдірік, тыңдасақ тыңдалық деген сөз тіркесін қолданасыз. Және композицияның атауын білу керек, өйткені Google Play Music қызметі ұсынатын функцияны іске қосты. Стримингтік қызмет пайдаланушы қалаған әуенді ұсынады. Әзірге аталған музыкалық база ғана қол жетімді. Бірақ болашақта Google басқа да навигацияның қызмет түрін пайдалануға жол ашады. Осылайша көзілдірік пайдасыз ойыншық атанбай, пайдаланушының жүрегін жаулайтын құрылғыға айналуы мүмкін. iPad Air дүкен сөрелеріне әлі тарап үлгерген жоқ, алайда өнімге деген қызығушылық жоғары. Мәселен, тілшілер оның ішкі құрылысын ақтарып, нақты бағасын білуге тырысты. Белгілі болғаны, құрылғы Apple компаниясына ескі үлгіден қарағанда $40 арзан түседі екен. 16 гигабайттық жадымен жабдықталған iPad Air-дің бір данасы $274 болады, ал 32 гигабайттық планшет $9 қымбат. Осы ретте айту керек, жадының сыйымдылығын өсірген сайын компания $100 қосады. Әрине, бұл ретте логистикалық, маркетингтік және басқа шығындар ескерілмеген болу керек. Алайда әлем бойынша сату көрсеткіші миллиондаған данаға жететінін ескерсек, планшеттің бағасы қымбат екеніне көз жеткіземіз. Сондықтан компанияның инвесторлары мен акционерлерінің дәурені жүріп тұрғанын атап өту керек, ал планшеттің беріктігі күмән тудырады. Белгілі болғаны, жұмсақ жерге құлаған iPad Air планшеті сенімді ақтамады. Қарапайым сынақтың нәтижесі бойынша планшеттің экранында ұсақ жарықшақтар пайда болған. Американдық Ричард Райан өткізген краш сынақ осымен аяқталмақ емес. Компьютер бұл жолы тіпті бетонды қабатқа құлады, суға батты, ал сынақ соңында оған оқ атылған болатын. Осындай сынақтың нәтижесі бойынша купертиноліктердің жаңа өнімі сынғыш екеніне көз жеткіздік. Ал сынақты ұйымдастырушылар аталған кемшілікті жою қажеттігін айтады. Қаламтордан алынған қызықты бейнебаян айдарында InForm стөлінің мүмкіндігімен таныстырамыз. Жаңа технология объектінің физикалық пішінін қашықтықтан беруге мүмкіндік жасайды. Ендеше қызықты бейнені бірге тамашалайық. Әзірге осы Пронет бағдарламасын тамашаладыңыздар. Сондай ақ әрбір шығарылым 24kz сайтында жарияланады. Онлайнда бірге болайық ағай.